Пакистандық World Trade Review басылымы Астанада 21-22 мамырда өтер 8-ші экономикалық форумда қандай мәселелер талқыланатыны туралы жазыпты. Осы форум шеңберінде негізгі тақырып инфрақұрылымды дамыту үшін жан-жақты қарастыратын 30-ші сессия өткізіледі. Бұл ретте ең алдымен Ұлы Жібек жолын қайта жаңғырту сөз болмақ. Бұл туралы экономикалық зерттеулер институты төрағасының орынбасары Әсет Ерғалиев мәлімдеді. Форумның қосалқы ұйымдастырушылары мен серіктері санатындағы шетелдік ұйымдар ішінен Біріккен ұлттар ұйымы, Халықаралық валюта қоры, Дүниежүзілік банк және өзге де ұйымдарды айтуға болады. Форумға 90 мемлекеттен 3000 делегат қатысады деп күтіледі. Премьер-министрлер, парламент мүшелері, қаржы институттарының төрағалары, Нобель сыйлығының иегерлері және халықаралық ұйымдардың басшылары мен танымал ғалымдардан құралған 200-ге тарта VIP-спикерлер келелі кеңес құрмақ деген Ерғалиев, форумға алғаш рет жасыл экономика тақырыбы элементтері де арқау болатынын жеткізді. Таратылған көмекші құралдардың бір бөлігі қайта өңделген материалдардан жасалған. Биылғы жылы форум алғаш рет ақылды навигацияның көмегімен ұйымдастырылуда. Airlines for America қауымдастығының дерегінше, америкалық әуе компаниялары 2015 жылдың жазында жолаушылардың қатары көбейетінін болжап отыр. Арадағы айырмашылық былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 4,5%-ды құрауы мүмкін деп жазады Wall Street Journal. АҚШ әуежайларында Канада, Мексика, Ұлыбритания, Германия мен Жапония елдеріне ұшатын халықаралық рейстер кеңінен танымал. Жыл өткен сайын АҚШ-тың әуе компаниялары Мексика, Ұлыбритания және Қытайға арналған әуе рейстерінің сыйымдылығын арттыруға мән береді. Ал жаз маусымында америкалық тасымалдаушылар бұл елдерге тәулігіне 126 мың адамды жеткізеді. Яғни былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда арадағы айырмашылық 4,6%-ды құрап отыр. Венесуэланың халықаралық резерві соңғы 12 жылдың ішінде 17,9 миллиард долларға дейін төмендеді деп жазады Bloomberg. Венесуэлалық орталық банкінің мәліметінше жыл басынан бері елдегі резервтер 26%-ға қысқарған. Бұған мұнай бағасының күрт құлдырауы мен ел экономикасындағы келеңсіз құбылыстар әсер еткен көрінеді. Бұл көрініс соңғы 5 жылда қайта қарқын алды. Осыдан кейін Мадуро билігі төлем балансының дефицитін орталық банк есебінен қаржыландыруға мәжбүр болды. Венесуэлада жағдайдың нашарлауы мен орталық банк резервінің жұмсалуы кесірінен инвесторлар өз елдеріне кері қайтуға мәжбүр болды. Осыған дейін Венесуэланың мемлекеттік облигацияларының кірісі 26%-ға дейін артты. Келер жылы ел үкіметі 11 миллиард доллар қарызын төлеуі тиіс. Алайда мұндай ақша дәл қазір орталық банктің қазынасында жоқтың қасы. Бұл да қалыптасқан жағдайды одан әрі қиындатып отыр. Бүгінде Венесуэланың валюта қорының басым бөлігі алтынмен сақталады. 2007-2009 жылдардағы қаржылық дағдарыстың белең алуынан қауіптенген осыған дейінгі мемлекет басшысы Уго Чавес орталық банктің активтерін доллардан шұғыл түрде алтынға айналдыруға пәрмен берген еді. Енді осының кесірінен Венесуэла былтырғы жылы мұнайдан түскен табысының 1/3 бөлігінен айырылып қалуы мүмкін. Рейтер басылымының жазуынша, Goldman Sachs банкі келер жылы мұнай бағасының әр баррелі 27 доллардан саудаланатынын мәлімдеп отыр. 2008 жылдың жазында банк сарапшылары мұнайдың 200 долларға дейін қымбаттайтынын хабарлаған еді. Осыдан кейін мұнай бағасы шынымен де 150 долларға дейін өсіп, кейін әр баррелі 40 долларға дейін құлдырады. Goldman бірнеше айдың ішінде 80%-ға қателескен кезде нарық ойыншылары бұл болжамның қате жасалғанына қатты қапалы болды. Олар тіпті банк өз клиенттеріне қарсы қарекетке көшті деген ойында жасырмады. Бірақ осыған қарамастан Goldman 2014 жылдың шілде айында ұзақ күттірген әлемдік экономиканың қайта қалпына келу процесі жалғасып, шикізат бағасы қайтадан қымбаттай бастады деген болжам жасады. Алайда автордың жазуынша осы қайта қалпына келу процесі барысында бағаның 40 долларға дейін төмендетіпті. Енді банк алдағы жылдармен шектелмей бірден 2020 жылға жорамал жасауға көшкендей. 2016-2020 жылдар аралығында VTI бағасы 57 долларды құрап, кейін баға 60 доллар, 55 доллар және 50 доллар көлемінде болады. Дегенмен болжамның шындыққа қаншалықты жақын екендігін уақыт көрсете жатар. Ал трейдерлер қалыптасқан жағдайға байланысты шара алуға қамданады. Goldman да өз клиенттеріне осылай қамдануға кеңес беруде деп аяқтайды мақала авторы.